1200 тонна құс еті Қызылжар ауданында тұрғызылып жатқан бройлер құс фабрикасы 90 айының басында іске қосылмақ. Жергілікті өнім Петропавлдан бөлек облыстың барлық ауданына саудаланатын болады. Өндіріс ошағының ашылысымен 50 адам жұмыспен қамтылмақ. Тілші толықтырады. Бұл болашақ бройлер құс фабрикасы өндіріс ошағы Қызылжар ауданына қарасты Новокаменка ауылында бой көтеруде. Құрылыс жұмыстары өткен жылдың тамызында басталыпты. Қазіргі шаруа қызу жүріп жатыр. Мұнда 50-ден астам адам бел жазбай еңбек етуде. Бір жылдың ішінде бос жатқан жерде әкімшілік ғимарат, су жинақтау станциясы мен құс өсірілетін 3 корпус пайда болды. Жоспар бойынша мұндай тағы 3 нысан тұрғызылмақ. Бірақ бұл келесі жылы жүзеге асырылады. Мынау құс сою цехы. Осы жерде ет терең өңдеуден өтеді. Цехтің құрылысы таяу арада аяқталады. Закупили мы благодаря поддержке. Құс фабрикасына қажетті қондырғыларды шағын және орта бизнесті қолдауға бөлінген мемлекеттік қаржыға сатып алдық. Бүгінде өндіріс ошағына қажетті заман игіліктері толығымен жеткізілді. Қондырғылар отандық өндірушілерден бөлек Ресей, Беларусь елдерінен де әкелінді. Кәсіпкер өз ісін бастау үшін мемлекеттен 600 миллион теңге көлемінде жеңілдетілген несие алыпты. Жылдық мөлшерлемесі 7% құрайды. Ең бастысы қарызды 2 жылдан кейін қайтара бастауға болады. Яғни осы аралықта Әскержан өз ісін еш кедергісіз өрбіте алады. Планируем запустить на конец ноября. Құс фабрикасын қараша айының соңында немесе желтоқсанның басында іске қосуды жоспарлап отырмыз. Толық қуаттылыққа келесі жылы шығамыз. Нәтижесінде өндіріс ошағының жылдық қуаттылығы 1200 тонна құс етін құрамақ. Өнімді облысымыздың барлық аудандарына жеткізетін боламыз. Таяу арада дайын тұрған 3 корпусқа 60 мың бройлер жеткізу жоспарланып отыр. Сондай-ақ нысанның ашылуымен 50 адам жұмыспен қамтылады. Әр қайсының жалақысы 150 мың теңгеден жоғары болады. Дана Сәлімқызы, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.